Оралхан Бөкей атындағы лицей 2021-2022 оқу жылында барлық санитарлық талаптарды ескере отырып, дәстүрлі форматта білім беруде. Лицей ұжымы үшін әрбір оқушының денсаулығы аса маңызды. Оқушының қауіпсіздігі үшін лицейімізде бірқатар жұмыс түрлері жүргізілуде. Білім ошағында оқушының дене қызуын өлшейтін автоматтандырылған жылу өлшегіш қондырғы орнатылған. Лицей ұжымы вакцинация алудан 100%-ды құрайды. Жұмыс күндері ашық қосымшасы арқылы кіруден басталады. Білім ошағына бөгде адамдардың кіруіне қатаң тыйым салынған. Лицей ішінде де бала денсаулығына баса назар аударылған. Оқушылар оқитын әрбір бөлме күнделікті дезинфекцияланып, кварц қойылып, қоңырау кезінде желдетіліп отырады. Оқушы денсаулығы медбике және лицей ұжымының үнемі бақылауында.